Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Елімізде қызылша дерті өршіп тұр. Бүгінде облыста 14 адамның қызылшамен ауыратыны тіркелген. Робототехника бойынша жүйріктер анықталуда. Қарағандыда ғылым мен технологияларды терең тануға ниетті жас жеткіншектердің 4-ші қалалық робокерге байқауы өтті. Енді соттың орнына нотариусқа жүгінуге болады. Ағымдағы жылдың 3-ші ақпанынан бастап кейбір заңнамалық актілердің өзгерістері мен толықтырулары күшіне енді. Елімізде қызылша дерті өршіп тұр. Бүгінде облыста 14 адамның қызылшамен ауыратыны тіркелген. Олардың негізі балалар және уақытылы екпе алмағандар. Қазақстанда Ақмола, Алматы өңірінде бұл дертпен ауырғандар көбірек байқалуда. Әзірге аймағымызда қауіпті жағдай сезілмейді. Қазіргі таңда қызылшамен ауырған 10 адам қаламыздағы жұқпалы аурулар ауруханасында ем алуда. Қарағандыда бұл дертпен 14 жасқа дейінгі балалар тіркелген. Оның 50%-ға жуығы 1 жасқа толмаған сәбилер. Ауру өршіген облыстарда 9 айлық баланы егуге де рұқсат берілген. Аталмыш ауру негізінен Еуропа елдерінен тарап жатыр. Қызылшамен аурудың бас себебі дер кезінде дертке қарсы егілмеген немесе вакцинадан толық қалмағандар, дейді сала мамандары. Халық арасында бұл егілуге жататын жа, 1 жаста, 6 жаста балалар жоспар түрде толық қамтылып егілу керек. Сонген адамдар өздерінің жаңағы егілу статусын анықтау керек. Егер 30 жасқа дейін болатын болса, олар өздері жергілікті жерге барып, егер қатынаста болса, қызылшамен ауырғандармен де егілу қажет. Бұл жаңағы жартылай егілмеген, және егілуден бас тартқандар, уақытында егілуді алмаған балалар, солардың арасында кездесіп жатыр көбінесе. Қоғамдық денсаулық сақтау қызметкерлерінің пікірінше қызылшаға қарсы 1 жаста және 6 жаста егіледі. Бүгінде тиісті вакцинацияға денсаулық сақтау министрлігі бекіткен тәжірибеден өткен препараттар қолданылуда. Эпидемиологиялық жағдай Қарағандыда 2018 жылдың 90 айынан бастап тіркелген. Тиісті органдар қоғамдық орындарда, білім ошақтарында алдын алу жұмыстарын жүргізуде. Признаки кори. Қызылшаның белгілерінде адамның қызуы көтеріледі. Тамақ, бас, тыныс жолдары, ауыз қуысында аурудың белгілері байқалады. Денеде бөртпе пайда болуы мүмкін. Аурудан дер кезінде емделмесе, қосалқы тыныс жолдары дертін де туғызып алуы мүмкін. Дәрігерлер қауым аталарға сәбилердің екпе жұмыстарын жүргізуден бас тартпауға шақырады. Себебі сәбилер дер кезінде тиісті вакцинация алмаса, ертең күні түрлі қиындықтарда туындауы мүмкін. Екпе жұмыстары тегін атқарылады. Әлемде бұл аурудың өршіп тұрғанына байланысты сырттан келетін шетелдік азаматтардан да сақтанған дұрыс. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Робототехника бойынша жүйріктер анықталуда. Қарағандыда ғылым мен технологияларды терең тануға ниетті жас жеткіншектердің 4-ші қалалық робокерге байқауы өтті. Мұнда қаламыздың 57 білім ұйымынан 178 команда, 370-ке жуық оқушы өз бақтарын сынады. Бар болғаны 5-ші сыныпта оқитын Бекарыс Тұраров өзінің ерекше туындысымен бірден көзге түсті. Оның Кигерлинг роботы арнайы банкаларды құлатуға жасақталған. NX-Lego бөлшегінің дүңгелектерінен тұратын құрылғыны ол бар жоғы бір күн ішінде жасап шығарған. Бұдан бөлек жас ізденімпаздың қолынан шыққан футболист роботтары да бар екен. Робототехникамен 10 жасынан бастап айналысатын Бекарыс болашақта үлкен инженер болуды армандайды. Мен робототехникаға келген себебім, робототехника адамға физика, математика, информатика пәндерінен көмектеседі. Егер біз осылай робототехникадан және тағы да басқа сабақтардан осылай оқып жүрсек, робототехникадан олар бізге сабаққа және өзі Қазақстанның болашағына көмектеседі. 17 номинация ішінде өзара сайысқан мектеп оқушылары техникалық шығармашылыққа деген қызығушылықтарын, құрастыру және бағдарламалау дағдылары бойынша мүмкіндіктерін көрсетті. Жас ғалымдар арасында бәсекелестікті арттыратын сайыстың басты мақсаты робототехника саласын дамыту, дейді ұйымдастырушылар. Бұл байқаудың мақсаты оқушылардың шығармашылық ойлау қабілеттерін дамыту. Болашақта инженерлік мамандықтарды таңдауға өзін септігін тигізеді деп ойлаймыз. Қазіргі күні ол өте өзекті.
Робот құрастыру бәйгісінен үздік шыққан қатысушылар мен командаларды халықаралық Роболенд байқауына жолдама күтіп тұр. 30 наурызда болатын әрі додада Қарағанды төрінде өтеді деп жоспарлануда. Мамандар мұндай сипаттағы сайыстар физика, математика, информатика ғылымдарын бір жерде тоғыстырып, робототехника саласының алға жылжуына зор септігін тигізеді деп есептейді. Аягөз Тұрсынбай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының Асакаров ауданындағы кейбір елді мекендер кең жолақты интернет желісімен қамтылмаған, ал мемлекеттік дерекқорларда өзекті емес ақпараттар бар. Бұл жалпыға бірдей табыс декларациясын енгізуде кедергі болуы мүмкін. Дегенмен Қазақстанда салық декларациясын енгізуді кейінге қалдырмайды. Қазақстандықтардың 80% өз табыстарын жариялағысы келмейді. Табысты декларациялауға қатысты жүргізілген сауалнама осындай нәтиже берген. Бұл Асакаров ауданда өткен пилоттық декларацияда да көрсетілді. Сондықтан қаржы министрлігі түсіндірме жұмысын күшейтуді жоспарлап отыр. Келесі жылы ірі науқан шеңберінде елдегі табыс және жылжымайтын мүлік туралы ақпаратты жинай бастайды. Қоғамдық ойды қаперге ала тұра салықтық кодекске өзгерістер енгіздік. Дәлірек айтсақ, салықтық декларация жайында құжаттама 15 беттен 2 бетке дейін қысқарды. Барлық ақпараттар мемлекеттік кірістер комитетінде жалпылама мағлұмдау деген модулінде жарияланды. Оның үстінде декларация жайында сауалнама алынды. Сұралғандардың 80%-ның жауабы оң нәтиже берген жоқ. Біз ақпараттық түсіндірме жұмыстарын нақтылап жүргізуіміз керек. Негізгі мәселелердің қатарында көптеген ауылдық жерлерде кең жолақты интернеттің жоқтығы, сондай-ақ мемлекеттік дерекқорларда өзектемес ақпараттардың болуы. Өткен жылдың қорытындысы бойынша 5 миллионнан астам түрлі қателер анықталған. Науқанды мүмкіндігінше тиімді және табысты ету үшін қаржы министрлігі барлық техникалық мүмкіндіктерді қарастырмақ, бірақ салық декларациясын енгізуді кейінге қалдырмайды. Айжарқын Сисен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Енді соттың орнына нотариусқа жүгінуге болады. Дегенмен бұл дау туғызбайтын мәселелерге қатысты жағдайда ғана. Ағымдағы жылдың 3-ші ақпанынан бастап кейбір заңнамалық актілердің өзгерістері мен толықтырулары күшіне енді. Осыған орай облыстық сотта семинар ұйымдастырылды. Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне меншік құқығын қорғауды күшейту, төрелік, сот жүйесін оңтайландыру және қылмыстық заңнаманың одан әрі ізгелендіру мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң 3 ақпаннан бастап күшіне енеді. Аталған өзгерістер сот жүйесіне де әсер етпек, көптеген істер бұйрық өндірісі ретінде қарастырылатын болады. Кейбіреуі тіптен нотариаттардың қарауына беріледі. Дау туғызбайтын мәселелерді нотариаттардың қарауына беру, яғни нотаристардың. Нотаристардың жазбасы деген бізде заңда ұғым бар, соны дамыту мәселесі менен. Соны талқылаймыз, сосын сот орындаушыларының қызметі барысында, шығарылған сот актісін орындау барысында шығаратын қаулылар бар. Оған санкция беру мәселесі, оны да қазір заңда оңтайландырып, ол мәселені өздері шешетін болады. Біраз мәселе прокуратура органдарына өтеді. Сотта айтып өткенде бұл бірінші кезекте халыққа ыңғайлы болмағы, өйткені мемлекеттік баж салығы сотқа қарағанда нотариустарда төмен. Сондай-ақ кез келген нотариуста өтініш беруге болады, ал орындау жазбасы сот шешімімен бірдей күшке ие. Мысал келтірейін, түсінікті болсын, коммуналдық төлемдер. Ресми түрде жарияланған шарт бар. Оған адам қосылады да шарт береді, алған қызметін ақылы түрде, светі болсын, суы болсын, газы болсын, оны төлеуге міндетті. Оны төлемеген жағдайда сотқа жүгінеді. Дау жоқ қой, дау жоқ. Ондай кезде коммуналдық мекемелер нотариусқа жүгінеді, нотариус жазба шығарады, исполнительный надпись нотариусы. Ол орындау қағазының күші бар, орындалуға жіберіледі жеке сот орындаушыларға. Осындай халыққа ыңғайлы. Сотқа дейін жүгінудің қажеттілігі жоқ, ол жақта тәртіп те басқа, қаралауы да жедел. Нотариустар бізде білесіздер өте көп, өңірде де, қалада да, жалпы елді мекендерде. Бұдан өзге тағы бір маңызды қосымша банк секторына қатысты. Банктерге ипотекалық займ төлеу мерзімі 180 күн өтіп кеткеннен кейін есептелінген сыйақын алуға тыйым салынады. Түзетулер жеке тұлғаны сыйақы бойынша қарызының өсіп кетуінен қорғап, сондай-ақ банктердің борышкерге қатысты дер кезінде шара қабылдауына жауапкершілігін арттырады. Айжарқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Ал Қарағанды мемлекеттік медицина университетінде Сарыарқа жастар атты облыстық форум өтті. Шара аясында жаңа стартап жобалардың тұсауы кесіліп, аймағымызда алғаш құрылған Жарасым студенттік клубының салтанатты ашылуы болып өтті. Елбасының өткен жылғы жолдауы жастарды серпілтіп, бойларына жігер сыйлағандай болды. Себебі еліміздің болашағы деп саналатын жастарға айрықша көңіл бөлінуде. Қарағанды мемлекеттік медицина университетінде өткен жиында жастар жылының маңыздылығы және еліміздің ілгері даму үшін жас зияткерлерге қолдау көрсету қажет екендігі жайлы да сөз қозғалды. Біз Қарағанды қаласының жастары бүгінгі таңда елбасымыздың 2019 жылды жастар жылы деп жариялағанына өте қуаныштымыз және үлкен рахмет айтқымыз келеді. Осы 2019 жылы жастар жылында біз үлкен мүмкіншіліктерге жетеміз деп ойлаймын және елбасымыздың тікелей эфирінде ғылыми гранттарды екесе көп бөлетініне сенімдіміз және оларды міндетті түрде қолданатынымызға сенемін. Сондай-ақ шара аясында Жарасым атты студенттік клубтың тұсаукесері өтті. Ұйымның негізгі міндеті жастардың бос уақытын тиімді өткізуін қамтамасыз ету және де тың идеяларды жүзеге асыру болып табылады. Аталмыш бірлестіктің төрағасы Тимур Жұмырбаев мұндай ұйым тек Алматы мен Павлодарда ғана бар екендігін тілге тиек етті. Барлық жастарды жаңа республикалық ұйымның ашылуымен құттықтаймын. Айта кету керек, мұндай бірлестік біздің аймағымызда алғаш рет бой көтеріп отыр. Алда уақытта біз жақсы идеяларды іске асырып, бірлесе жетістікке жетеміз деп ойлаймын. Бұдан бөлек жиында стартап жобалардың тұсауы кесіліп, даму қорының аймақтық филиалын тарту арқылы инновациялық жобалар көрмесі де ұйымдастырылды. Форумға қатысқан әрбір азаматқа облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының атынан алғыс хаттар табыс етілді. Шараның соңы жастар дайындаған концерттік бағдарламаға ұласты. Айдар Дөренұлы, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей, жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.